12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, арнамыз Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастармен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінінде Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Дәл қазір біздің студиямыз ең керемет туындыларға толы десек те болады, өйткені дәл осы туындылардың авторы қазіргі уақытта біздің облысымыздағы белсенді суретшілердің бірі Мұстафина Карима Бейбітқызы бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы кеш. Көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Бүгін енді біздің студиямызға бір неше туындыларыңызбен келген екенсіз, сізге көп-көп рахмет айтамын. Бүгін енді сізбен толығырақ танысамыз. Сіз туралы, сіздің жұмыстарыңыз туралы көрерменге толығырақ айтқымыз келіп отыр. Және де Карима ханым бүгін біздің студиямызда тек қана сұхбат беріп қана қоймайды. Алдағы 40 минут бойы бізге керемет бір туындыны дәл осы студияда салып бермекші. Ең бірінші, Карима ханым, өзіңізмен танысайықшы. Қай өңірдің тумасы боласыз? Осы бір бейнелеу өнеріне, суретке қалай келдіңіз? Мен өзім Қарағанды қызымын. Қарағандының? Иә, Хромтаудың келінімін. Керемет. 5 жыл, 6 жыл болды, қалай біздер Ақтөбеге көшіп, осы жерде мен жұмыс істеп, өнерімді өсіріп, сөйтіп жатырмын. Негізгі мамандығыңыз суретші? Суретшімін, иә. Қанша жыл оқыдыңыз? 6 жыл оқыдым, 4 жыл бакалавр, 2 жыл магистратура. Және тағы да сабақ беремін, шығармашылық академияда жұмыс істеп, мұғалім болып, балаларымды оқытып, шәкірттерімді дайындап жатырмын. Керемет. Ал бүгін біздің студиямызда қандай суретті? Бұл өзімнің авторлық жұмысым. Ақ мак. Ақ мак деп аталады. Белый маки, орысша айтқандай. Бұл картина өте маңызды, жақсы символмен. Өйткені әр үйде бұл картина тек жақсылықты алып келеді. Өйткені жаңағы ақ түсті гүл мағынасы өте жақсы. Ендеше бастайық, жалпы осы тұста өзіңіз сурет салу барысында өзіңіздің кеңестеріңізбен де айтып өтіңізші, өйткені жай ақбетке сурет салумен дәл осындай арнайы кәсіби құралдарға сурет салудың техникалары әртүрлі болады. Қазір мен өзімнің заманауи техникамды қолданамын. Бұл техника күрделі деп айта алмаймын, өйткені әр суретші оны білетшер. Осы айтқандай от частного к общему. Получается, біздер бірінші үлкен неден фоннан бастаймыз, сосын уже неден детализацияға. Сақ детальдарына тоқталасыздар, иә? Керемет. Жалпы енді қазір қарап отырмын, бірнеше бояулар, иә? Негізі бұл авторлық туынды қай уақытта жарыққа шықты? 2 жыл болды осы жұмысыма. Ең хит деп айтуға да болады. Өйткені бұл картина уже 5 немесе 6 рет қайталанды. Ақтөбе, Алматы, Астана, Қарағанды, Бурабай, Орал осындай қалаларға уже кеттен жібердім. Бұл сонда туындың сатылды ма, әлде қалай? Сатылады, иә, әрине. Сатылады. Ал қанша уақыт жұмсайсыз бір суретті дайындауға? Ол көлеміне байланысты, холстың көлеміне байланысты. Егер ол өте биік болса, бір апта, екі аптада болады. Осындай шағын мен өзім жеке мастер-класстарымды өткізем. Біздер 3-2 сағаттың арасында осы картинаны жасап, сурет сала аламыз. Ал бұл авторлық туындыны сурет ретінде бейнелеу үшін қанша уақыт кетті сізде? Негізі бұл өзімнің стилім, ізденіс болды. Сондықтан қалай айтуға болады. Көп уақыт кетеді. Өйткені мен әлі әр суретші өзінің стилімді толық деп болды, тоқтадым, таптым деп айтуға болмайды. Өйткені бұл постоянный процесс. Сондықтан
жана материалдар шығатыр, жана техникалар шығатыр. Қазір заманауи неше түрлі современный материалдар, жана материалдар шығатыр. Сондықтан он бәрін бірінші көресін, үйренесін, сосын бар шабытын ашылады. Керемет. Расында да енді сіздің инста парақшаңызды қарадық, жұмыстарыңызды көрдік. Оның үсте қазір мына менің жанымда тұрған енді туындыларға да тоқталғым келіп отыр. Ең енді дәл қазір мені таңғалдырып отырған менің жанымдағы туынды десек те болады. Өйткені қарасақ, енді жақыннан көрген кезде түсінікті болар, иә, бұл жай ғана бояулар емес, сондай-ақ басқа да құралдар, иә, техникалар қолданылған, иә. Бұл қандай туынды? Бұл сондай техника аралас картина. Мында бірнеше техникалар қолдандым. Мысалы, золочение дейді, ол алтынмен жалатқау. Сосын эпоксидная смола да бар. Объемный 3D не бар, мазоктар дейін бі. Сондықтан бұл негізі диптех, бұл екі картина бір мағынамен. Бір мағынамен екі картина. Енді көрерменге де түсінікті болар, иә. Сіз енді сүретіңізді жалғастыра беріңіз, өйткені енді бағдарлама соңында қандай туындының шығатыны маған да қызық болып отыр, өйткені көрермен өздеріңізде көріп отырған шығарсыздар, тіпті мен әлі көріп отырған жоқпын расында да. Енді өзіңізге тағы да тоқталғым келіп отыр, Карима ханым, жалпы осы бір 6 жыл оқыдыңыз, бірақ та бойыңыздағы осы суретшілік қасиет кімнен дарыды? Отбасыңызда суретшілер бар ма? Біздің әр семьямызды, негізі мамамның семьясында 6 ағайын олар. Әр семьяда сондай бір өнерге жақын адам бар. Соның арасында мен де тек осы өнердің жолымен жүріп, маманын таңдап, солай болды. Керемет. Расында да енді суретші болу, ол үшін білім де керек, қабілет де болу керек дегенсінді ғой. Жалпы осы бір бояуларды, кейде біз бір 2-3 бояуды араластырып, бір түс шығарып жатамыз, иә? Дұрыс, иә. Жалпы енді осы бір бояуларды таңдаған кезде сапасы жағынан қалай мән бересіз, қалай таңдайсыз? Қазір выбор көп. Сондықтан, бірақ біздер бір уже атақты фирмалар болады ғой. Мысалы, бұл Ленинградский Невская палитра деп аталады. Санет, оның гаммасы да бар. Сосын бірнеше, неге біздер оны бағалаймыз? Өйткені цвет түсі өте не болады? Глубокий болады. Сосын краска тез біп қалмайды, еткен ол пигментированный болады қатты. Сондықтан жұмыс істеуге де жақсы. Ал бүгінгі уақытқа дейін қанша авторлық туындыңыз шықты? Айтуға қиын. Етіп санамаппын, бірақ... Халықаралық көрмелерде өзіңіздің туындыларыңызды ұсынып жүрсіз бе? Иә. Мысалы, бұл осы жұмысым қазір өнер музейінде арт-акция өтейін деп жатыр. Тахауи Ахтановтың 125 жылдығына, иә? Жылдығына, иә. Арт-акция қатысып жатырмын. Бұл оның повестің... На основе его повести осы картинаны салдым. Бұл картина героиня Назирке деген жас әйел, жас келіншек соғыс уақытында қалай өмір сүрді, қалай өз семьясын сақтады. Бұл туралы осы сурет картина шықты. Керемет. Қазір енді сіз өзіңіздің салып жатқан сүретіңізді көрерменге түсіндіріп өтсеңіз, иә, өйткені бұл туындыны бірінші бастау кезінде сіз не нәрсеге мән бересіз, өйткені барлық бірінші барлығын бояп алып жатырсыз. Иә, ең маңызды маған бұл символ, өйткені әр художник сүретші өзің туындысына символ салады.
егер біздер үйімізге жаман жаңағы негатив символды ілсек, онда өмірімізді өзгереді жаман жолға. Сондықтан мен тек жақсылық тілеймін өзім көрермендеріме, сосын сондықтан тек жақсы символмен өзім жұмыстарымды саламын. Ендіше былай жасайық, енді бәлкім менің енді сұрақтарыммен сізге енді кедергі келтіріп жатуы мүмкін, иә? Сізге бір 2 минут уақыт берсек, иә? Сіз өзіңіздің суретіңіздің, туындыңыздың негізгі енді детальдарын салып алсаңыз, иә? Жақсы. Бізде кішкене бір музыкалық үзіліс болсын, иә? Кеттік. Сәттілік тілейміз. Рахмет. Қазір Карима ханым, маған бір қызық болып отырғаны, сіздің жаңағы жасаған техникаңызды түсіндіріп өтіңіз. Бұл техника процарапывание деп орысша айталады. Процарапывание, біздер кішкене холстымызды фон салып, сосын оны шамалы бетіп тырнап отырамыз. Мастихин мен, бұл мастихин. Өте жақсы, өте суретшілерге көмектесетін прибор. Сондықтан мен өзіме алдын ала сурет салмай, жаңағы скелет салмай, кейін қалай шығады деп солай көріп тұрмын. Негізі бұл әртүрлі техникамен салуға болады. Мен сіздің студияңызда бірінші рет осындайды. Қазір енді жаңағы салған бояуыңыз бен енді әрі қарай жалғастырасыз, иә? Дұрыс, иә. Осындай міне. Ақ түсті бояу бен енді ақ мұк. Не себепті бұл атау? Маған өте қатты қызық болып отыр.
бұл енді негізден енді сіз қазақшалап айтып жатырсыз ғой. Негізгі аты бұл енді орысша аталады. Да. Ал бұл атады қалай қойдыңыз? Өзінің бір тарихы бар ма? Өте не, бұл гүл редкий. Сондай өзі. Анда сонда біздер қандай қызыл мақтарды көріп үйрендік та, сондықтан бұл түс өте редко бізде кездеседі табиғатта, сондықтан сондай уникальный. Қазір біз дәл соны көретін болады екенбіз ғой, иә? Өте ерекше стильде салып отырсыз, маған қатты ұнап отыр арасында да. Дегенмен де енді сіз сала беріңіз, иә, мен енді сұрақтарым таусылмайтын шығар, өйткені қазір енді көпшілігі сурет салуға қатты қызығады. Дұрыс. Хобби ретінде, иә, негізгі енді мамандық ретінде таңдамаса да хобби ретінде қызығады. Бірақ та қалай ойлайсыз, жалпы мүлде қолына сурет салу келмейтін адам бір туындыны сала ала ма? Сала алады. Егер үйретсе, сіздің енді мастер-класыңызда барса. Әрине, әбден кейбір келеді, кейбір адамдар, мен бір дзу сыза алмаймын, линия сыза алмаймын, қалай мен мынандай суретті салам, уайымдамаңыз деп мен осындай адамдарды обычно солай айтамын. И олар таң қалып, сосын мәз болып, мастер-класстан кейін бәріне көрсетіп, мақтанып жұмыстарын. Кейде солай сондай болады. Бұл осы бір авторлық туындыны жасаған уақытта көлемі қандай болып еді алғашқыда? Алғашқыда 170. 170. 170, иә. Расында да енді қазір бұл кішкене көлемі, иә, шағын түрде болғаннан кейін бәлкім тез аз уақытта біте ме деп мен де шыдамсызданып күтіп отырмын расында да. Бірақ та қалай ойлайсыз, қазіргі кезде бұл енді сурет салу өнерін мамандық деп енді мойындамайтын адамдар бар, иә? Бұл жай ғана хобби деп қарайтындар да бар. Сіз оған келісесіз бе, қалай ойлайсыз? Әрине келіспеймін, өйткені мен осы маманды таңдадым ғой. Бүкіл өмірімді осы маманына беріп жатырмын. Өте жақсы көрем, сосын бүкіл суретшілерді қатты сыйлаймын, өйткені олар мұнай жолмен жүріп атқан жоқ, олар өмір сүріп атқан жоқ. Сондықтан біздер әр адамдарымыз, біздер әр түрліміз ғой. Кейбір тек хобби деп, олмен сен қалай өмірді сүресін деп жатқан адамдарды көп. Бірақ қазір өмір өзгеріп жатыр. Адамдар көп түсіне бастады, сондықтан бағала бастады. Жақсы, керемет. Қазір біз қай жеріне дейін келіп қалдық? Біздер уже финишная прямая деп айтуға да болады. Шамалы қалды. Негізінен жалпы осы қазіргі кезде енді өнер сатылмайды деп айтамыз ғой, дегенмен де құпия болмаса, ең сіздің енді қолыңыздан шыққан ең қымбат сурет қаншаға бағаланды, есіңізде ме? 250 мың. 250 мың? Да. Бұл сурет өте биік болды, және өте күрделі болды. Сондықтан сондай баға қойдым. Өзіңіз қойдыңыз, иә? Иә. Негізінен суретке жалпы кейбір енді авторлар, суретшілер баға қою жағынан қиналып жатады. Өйткені адамдардың көпшілігі көп түсінбейді, иә? Өйткені суретте сіз мысалы өзіңіз барлығын түсіндіріп айтып отырсыз, иә? Бірақ сол бір суреттің ішіндегі бір көріністі көру, сезіну үшін бір енді сауатты болу керек, суретшіні түсіну керек дегендей ғой, иә? Негізінен сурет салудан бөлек жалпы көрмелерге жиі барасыз ба? Барып тұрамын. Біздің өнер музейімізге жиі әртүрлі көрмелер келіп тұрады. Сондықтан өте ризамын осы музейге. Ал отбасыңыз қалай қабылдады? Тұрмыс құрғаннан кейін? Олар сондай современный адамдар, түсінеді бәрін, мені қолдайды. Керемет.
Арасында ақ орамалмен жүгіріп жүрем, келін ретінде. Сонда да үлгерем сурет салуға да, өзінің профессиямды өсіруге үлгерем. Жақсы, біз қазір енді көрермемен бірге күтудеміз сіздің туындыңызды. Және де енді бояуларға тоқталдық, я, Карима хан. Енді бір мына қылқаламдарға тоқталсақ, я, өйткені тіпті қылқаламдардың өзінің ішінде де табиғи қылқаламдарды дұрыс таңдау керек, табиғи түрін алу керек деп жатамыз. Ал сіздің қылқаламыңыз қалай таңдалды, қалай алынды? Оны қалай таңдаймыз біздер? Мысалы, акварель бұл тек натуральный ворс деп айтады. Белка, пони, акрилді жұмыстар, сосын майлы бояу жұмыстар, олар тек синтетикалық қылқаламен салынады. Синтетикалық қылқаламдар. Өйткені олар әдемі мазок салады. Ал сіздің туындыларыңызда көбінесе қандай қылқаламдармен жұмыс жасайсыз? Синтетика. Синтетика. Көрім келіп бара жатыр. Расында да енді суретшілердің әлемі мүлде бөлек болады ғой. Нағыз сұлулықты көретін де, әдемілікті тани білетін, таңдай білетін де осы бір суретшілер деп айтсақ болады. Жалпы, қазіргі уақытта біздің облысымызда деп айтайықшы, осы бір суретшілерге қаншалықты көңіл бөлінеді, суретшілердің белсенділігі, өздерін дамытуына қатысты сіз өзіңіз әлеуметтік желіден бақылап отырасыз ба? Әрине, мен өзімді үлкен жолмен жаңағы суретші ретінде неше түрлі выставкаларға да қатысып, байқауларға да қатысып, бір-бірімізді көріміз келеді, бір-бірімізмен біздер әңгіме айтып, өйткені бір-бірімізді түсінеміз ғой. Сондықтан суретшілердің союз бар, өзіміздің жеке общение дегенде, сондай клубтарымыз бар, кейде таңертеңгі ас ішіп бірге солай кездесеміз, бөлісеміз идеялармен, сосын әртүрлі жаңалықтармен солай. Біздер бірімізбен дос боламыз. Кәдімгідей, қазір облысы өздерінің орталарыңыз бар, иә? Бар. Суретшілердің өзінің ортасы бар екен. Жалпы қазіргі кезде мына бір біздің студиямызға алып келген суреттеріңіз бір тапсырыс бойынша салынды ма? Әлде бұл... Осы жұмыс па? Иә, бұл жұмыс. Жоқ, бұл тек мен шабытыммен өзім авторлық жұмысым. Өйткені мен өзім қалай ойлаймын, отбасы ең маңызды адамның өмірінде ең маңызды ол отбасы. Сондықтан егер отбасыңызда бәрі жақсы болса, үлкендерді риза болса, тек махаббат, тек бір-бірін түсініп, сонда да сол уақытта да балалар жақсы өседі, бақытты болып өседі. Содан әдемі ұрпақтарымыз, жаласымыз болады. Қазіргі уақытта енді бейнелеу өнерінің бірнеше бағыттары бар ғой. Пейзаж дейміз, портрет дейміз. Сізге қайсы жақын? Мен өзім сондай классикалық образование алған үшін, сондықтан мен өзім пейзаж жақсы көрем, портретте жақсы көрем. Қазір көбісі суретшілер ондайдан қашады. Неше түрлі современный техникаларды қолданып, жаңағы өздерінің возможностарын нетпейді, өсірмейді. Сондықтан ең бастысы жаңағы основы, живописи, рисунка, сондай болу керек, обязательно. Кейбір суретшілер болады, портреттен басқа түрлерін салалмайды, немесе кейбіреулер пейзаждан басқа салалмайды деген сияқты. Бұл қателік болып саналама, әлде бұл суретшінің таңдауы ма? Таңдауы. Мысалы, Пикассо біздер кейде күлеміз, неге ол қандай? Қандай ол суретші? Ол суретші емес деп көбісі деп оған айтады. Бірақ за его плечами основа живописи. Оны егер
бұрынғы жұмыстарыңызды көрсек, ол жерде профессионалды, сонда өте твердая рука художника деп көрінеді. Сондықтан ол жаңағы кубизм деген стильді дамытып шығарды. Сондықтан мен ойлаймын, бізге қазір бәрі керек. Барлығын білу артық етпейді. Керемет. Қазіргі кезде енді бағдарлама басында да айтып өттіңіз, 250 мың теңгеге бағаланған суретіңіз, туындыңыз туралы айтыңыз, ол қандай туынды еді? Бұл қазақша ауыл деп салдым. Ауыл? Ауыл, иә. Көп андай өмір болып атқан кезде неше түрлі персонаждар да бар. Үлкен әжемізді тоқып отыр қазанның басында, пештің басында. Сосын жылқылар да өте күрделі жұмыс болды. Нағыз ауылдың тіршілігі, ауылдың көрінісін бердіңіз, иә? Керемет. Бұл қай өңірге сатылды? Өткен енді қай өңір бізде суретті жоғары бағалайды екен, маған қызығы. Ол адам өзі керемет, ерекше деп ойлаймын. Сол адам жаңағы жеке кәсіподақ, жаңағы ол кісі жаңағы суретті өзінің кафесіне заказ берген. Кафе ашып, қазақ ауыл деп атап, сосын оның ішінде қалай қазақ ауылдың суреті болмайды деп. Ондай дүниелерге мән берудің өзі енді үлкен бір бағалауға тұрарлық іс десек те болады, иә? Қазір енді суреттің жайы қалай болып жатыр? Бітірдік, міне мен өзімнің подписімді қойып жатырмын. Қазір егер кепсе, тағы да бір современный материалмен қосуға болады. Мына жерде оны кішкене кептіру керек. Сонда бұл туында қанша түс қолданды жалпы саны? Үш. Көк, сұр, ақ. Үш қана түс пе? Иә. Ал бұл туындыңызды бағалағандар, сатып алғысы келгендер болды ма? Болды. Бұл картина бірнеше рет салынды, бірнеше рет сатылды. Қайта-қайта осы, именно осы жұмысқа сұраныс бар. Қазіргі таңда шеберлік сабақтарын, мастер-класстар өткізу жүрсіз, иә? Иә. Көбінесе кімдер келеді мастер-класқа? Жастар. Аналар келеді. Үлкен кісілер де келеді, иә. Жас аналар да келеді. Кейде үлкен кісілер де келеді. Өйткені олар, по зову души деп келеді. Өз-өзінде жақсы көретін уақытында бөлсем деп. Осындай мастер-класстарға келіп тұрады. Ал мастер-класстардың шамамен уақыты қанша сағатқа созылады? 2-3 сағат. 2-3 сағатта? Иә, осындай жұмысты бітіреміз. Негізінен енді сурет салған уақытта, жалпы өзіңіздің суретші ретінде бір үш лайфхакыңызды айтып көріңізші. Кеңесіңізді деп айтайын, топ үш кеңес. Көп түсті қолданбау керек. Егер көп түсті қолдансақ, онда каша болады, түстер кір болады. Сондықтан таза түспен салған дұрыс, күрделі түспен салған дұрыс, қорқпай салу керек. Қорқпай салу керек. Негізі, осы сөзге қатты келсем, өйткені ең алғаш мен де сурет салған кезде бір іште сенім болады екен адамда, мен сала алам деген. Бірақ нағыз процеске келген кезде адам өзінің қолының қалай дірілдегенін де байқамай қалады. Сол үшін де бұл өнерге де бір дайындалып бару керек, иә? Дұрыс, иә. Керемет. Ендеше біздің енді суретіміз дайын болған секілді, иә? Көрерменге көрсете берейік пе? Көрсетейік. Ал қандай күшті. Мәссаған. Мен енді ғана көріп тұрмын. Маған ерекше ұнап тұр, өйткені өзімде көп түсті қатты жақсы көретін болғаннан кейін. Керемет. Бұл мысалы кейбір суретшілер болады ғой, бір көрініске қарап салатын. Дұрыс, иә. Ал сізде бұл туынды қалай туды? Ойыңыздан, қиялыңыздан ба әлде? Ойымнан аламын. Ойыңыздан аласыз, иә.
Негізінен тағы да бір директ айтқым келіп отыр, иә? Суретшілер көбінесе саяхаттаған жақсы көреді дейді. Дұрыс айтасыз. Осы сіз қаншалықты шындық деп айтсам болады? 100%. Осы уақытқа не қай елдерде болдыңыз? Осы жөнінде айтыңызшы. Біздің өзіміздің Қазақстанымыздың табиғаты өте керемет. Қазақстанды көп араладым. Өскемен, Семей, Алматы, оңтүстік Қазақстан. Сондықтан Қазақстанды көп араладым. Шетелге Турцияға барып тұрдым. Екі рет бардым. Керемет. Ал суретшілерге қазір дәстүрлі сұрақ десек те болады, иә? Шабытты қайдан алады? Өткені сіз өзіңіз айттыңыз, Қарағандының қызы, Құрамдауға келін болып түстіңіз, өзіңіздің енді келіндік міндеттеріңіз бар деген сияқты. Кейде бір енді тұрмыстық жағдайларда бір осы бір суретшіліктен жалығатын сәттер болмай ма? Әртүрлі болады, бірақ ол адамға байланысты. Егер сен өз жақсы көретін ісіне уақытында бөліспесен, онда ештеңеге үлгермейсің да. Сондықтан любимое дело на первом месте деп айтамын. Керемет. Ал кейде енді бәрібір де әр нәрсенің ақ жағы, қара жағы да болады ғой. Кейбір адамдар суретіңізді жоғары бағалап жатса, кейбір енді түсінбейтін адамдар болуы мүмкін, иә? Суретте не айтылғысы келді, қандай ой бар деген сынды сол сәтті түсінбеген кезде суретті төмен бағалап жатады, иә? Сондай бір сыни пікірлерге, негативті пікір танытатын адамдарға қалай жауап бересіз? Қаншалықты мән бересіз соларға? Мен өзім блог жүргізіме 2 жыл болды. Сондықтан білетін адамдар солай айтады. Егер негатив болса, ол успех деп айтады. Өйткені, значит, твоя работа не была впустую, и она какую-то отразила идею. Что-то оставила в сердце у человека. Сондықтан мен ойлаймын, бұл да бір успех деп ойлаймын, егер адамдар оларға ренжімеймін, өйткені әркім өзінің несіне точка зрениясы бар. Сондықтан әр адамға сен өз-өзіңді идеяңды не талмайсың, навязывать етіп. Сондықтан барлығынан алу мүмкін емес дейсіз, иә? Иә. Келісемін. Енді бейнелеу өнерінің бірнеше бағыттары бар ғой. Пейзаж дейміз, портрет дейміз, иә? Сізге қайсы жақын? Мен өзім сондай классикалық образование алған үшін, сондықтан мен өзім пейзаж жақсы көрем, портретте жақсы көрем. Қазір көбісі суретшілер ондайдан қашады. Неше түрлі современный техникаларды қолданып, жаңағы өздерінің возможностарын нетпейді, өсірмейді. 6 жыл бойы осы бір енді сурет саласында білім алдыңыз, иә? Бірақ та есте қалған бір қателіктер бар ма? Қызық оқиғалар, бір білместіктің, бір қателіктің кесіріне бір портретті клиенттің тапсырысын білдіріп алған деген сынды. Дай, студент кезімізде мүмкін неше түрлі болды. Ол кезде біздер әлі жас болдық, кейде кейде безответственный да болдық. Сондықтан бір рет сондай бір тапсырыс алдық құрбыммен, ол да суретші. Екеуміз сроктан, жаңағы сжатый срокке болады ғой, осындай уақытта дайын болады деп біздер шамалы жас кезінен серуенге кетіп, әйтеуір үлгеремін деп, иә? Иә, әйтеуір үлгеремін деп, сосын уже тапсыратын уақыт болған кезде картина дайын емес. Солай кішкентай не болды. Сосын қалай аяқтадыңыздар оны? Түнімен ұйықтамай солай жасадық. Әйтеуір сол адам риза болып қалды. Бір күннің ішінде? Бір күннің ішінде, иә. Құрбыңыз екеуіңіз бірге. Енді екі адам болып, бұл енді жеңіл болған шығар, иә? Иә. Бірімізге көмектесіп. Негізінен енді бүгін енді біздің студиямызға керемет туындыларыңызбен келдіңіз ғой. Расында да көздің жауын алады.
бірден айтайын, е? Алдағы уақытта өзіңіз авторлық бір көрме ұйымдастыру жоспарда бар ма? Жоспарымда бар, әрине. Оны оңай деп айтуға болмайды, өйткені әр туындыны жүректен шығады. Сондықтан жеке көрме жасау ұйымдастыру үшін оған көп күш керек, көп уақыт керек. Бірақ мен тырысамын, Құдай қаласа, жаңа жылдан кейін өзімнің көрмемді ұйымдастырайын деп жатырмын. Алдағы жылда, да? 2024 жыл уақыт. Ал бұған дейін ұйымдастыру ойда болмады ма, жоспарда болмады ма? Болды, бірақ ол бір идея болу керек. Жаңағы 15-20 картина салу үшін оған уақыт көп керек. Бір идеямен, чтобы это не было впустую. Сондықтан көп ойланып, көп ізденіп жүру керек. Сондықтан әлі ол жоспарымда бар. Жоспарыңызда бар. Керемет, Карима ханым, енді бүгін біздің студиямызға келіп, осындай бір керемет дүниелеріңізбен бөлісіп өттіңіз. Сізге рахмет айтам. Енді алдағы жоспарларыңызбен бір бөлісіп өтсеңіз. Сізден қандай жаңалықтар күтеміз? Жоспарымда көп көрмелерге қатысқым келеді, байқауларға қатысқым келеді. Адамдар мені көріп, танып, білсе екен деп армандаймын. Жұмыстарым шетелге бұйырса, сатылады. Ал байқауларға қатысу ойда бар ма? Иә, міне осы мысалы, осы жұмыс. Әлемдік, иә, болады. Алдағы уақытта, демек, сіздің енді шығармашылығыңыздан күтеміз, иә? Иә. Дегенмен де қазіргі кезде осы бір енді суретшілерге қатысты сұрақ көп менде, өйткені қызығушылық танытатындарды өте көп қой. Бірақ та жалпы осы бір болашақта суретші болу үшін қай жастан бастап осы өнерге қызығушылықты бастау керек, қай жастан бастап сурет сала білу керек? Ата-аналарға кеңес болсын. Кішкентай кезінен, егер сіз балаңызда осындай қабілет бар екен байқадыңыз, сондықтан егер сіздің балаңыз сондай жаңағы сурет саламын деп ұмтылып атса, онда оған көмек беріңіз, жаңағы үйірмеге беріп, одан кейін жоғары оқуға түсіріп, өйткені образование керек. Суретшілер тек хоббимен, тек жаңағы өз жақсы көрем деп, осы сурет салу жақсы көрем деп, онымен тек шектелінбейді, оған профессионалды кәсіби образование керек. Бірақ қазіргі кезде, мысалы, адамдар көбінесе оқу орнын таңдаған кезде, әсіресе жастар, университетке барған кезде көбінесе мамандықты жалақысына қарап таңдайды. Көпшілігі, егер де мына мамандықтың жалақысы жақсы, жағдайым жақсы болады дегенсінде, ал суретшілерге келген кезде, сурет өнеріне келген кезде көз қарас кішкене басқашалау. Өйткені сурет деген ақша әкелмейді дейді, табыс алып келмейді дейді. Осыған қаншалықты енді сіз пікір білдіресіз? Өйткені қазір қаншама шығармашылықпен айналысқысы келетін адамдар бар. Дұрыс. Художник должен быть бедным и голодным, бұл замандар өткен. Өйткені қазір адамға байланысты. Егер біздер мүмкіншіліктер қазір көп өз-өзінде ұсынуға да, өз-өзінді көрсетуге де, сондықтан ол тек адамға байланысты. Егер тіршілік жасасан, ұмтылсан, күнде өзің алдына жоспар қойып, жұмыс істесен, өйткені бұл тек вдохновениеңіз деп, жаңағы бұл кәдімгідей жұмыс. Күнде сен холстың алдына отырып, салуын керексің, жұмыс істеуін керексің, сосын әдемі презентация жасауын керексің. Сондықтан қазір ондайға
Ешқандай проблема емес деп ойлаймын. Яғни суретті тек қана салып қана қоймау керек, оны жақсылап тұрып таныстыру керек. Дұрыс, иә. Рахмет, Карима ханым, мен сізге өте қатты риза болып отырмын. Өйткені бүгін біздің студиямызда жай ғана сұхбат беріп қана қоймай, өзіңіздің керемет авторлық туындыңызбен енді келіп, авторлық туындыңызды бізге барысын көрсеткеніңізге көп-көп рахмет айтамын. Сізге тек қана шығармашылық табыс тілеймін. Бүгінге енді біздің сұхбатымыз осымен аяғына таяп қалды. Аз уақыттың ішінде суретті де салып үлгердік, және сұхбаттасып та үлгердік. Рахмет көп-көп сізге. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Рахмет. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды осымен қорытындылаймыз. Бүгінгі студиямызда көптеген дүниелер айтылды, көптеген дүниелер көрсетілді. Дәл қазір біздің студиямыздағы керемет осы бір туындылардың авторы Мұстафина Карима ханым бүгін біздің студиямызда қонақта болды. Және де расында да арман алдамайды десек те болады. Суретші боламын деген адамға, шығармашылықпен айналысамын деген адамға қазіргі уақытта, қазіргі қоғамда мүмкіндіктің көп екендігін енді осы бір сұхбатымыздан байқауларыңызға болады. Ендеше біз бағдарламамызды осымен қорытындылаймыз. Өздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы, әрбір шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.